Жас ұрпағын жақсылыққа үндеген, өміріңді мағыналы сүр деген. Ұрлық қылма, жалған айтпа, сыйлы бол, ел халқыңа қызмет қып жүр деген. Ата әжеміз қиындықты көп көрген, әділетсіз күнді бастан өткерген, мойымаған, қажымаған, талмаған, сөйтіп бізді осы күнге жеткізген. Ата-анамыз текті тұқым асылдан, сынбаған еш саясатқа басынған, біз ұрпағы өсіп өніп көбейдік, бастау алып 20 ғасырдан. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, нағашы жиен, бауырлар, ата-анамыздың көзін көрген барша жамағат. Сіздерді атамыз Жұмағұл, әкелеріміз Рахым Әбдіғали, Иманғали, апаларымыз Ажар Әлима, әжеміз Үзілдік, аналарымыз Қарақыз бен Мәрияның рухтарына бағышталған еске алу ас дастарханының құрметті қонағы болуға шақырамыз. Ас беру рәсімі 2023 жылдың 21 қазанында сағат 10:00-де Қызылорда қаласы Ақмешіт Сырдария орталық мешітінің асханасында өтеді. Мекен жайы Сұлтан Бейбарыс көшесі 11 үй. Өздеріңізді зор құрметпен асқа шақырушылар Жұмағұловтар әулеті, Сәбит Иманғалиұлы және Әмит Иманғалиұлы.